Мереке ұлттық көрмеден басталды. Көрермендер назарына киімдер мен қылғалам шеберлерінің жұмыстары ұсынылды. Өңір басшысы Ермек Маржықпаев ақмолалық таланттардың шығармашылығымен танысты. Халық шығармашылығы байқауын Бурабай ауданының Viva Dance тобы ашты. Байқауға облыстың барлық аудандары мен қалаларынан шығармашылық ұжымдар қатысты. Біз Ерементау ауданынан келдік. Ұлы дала атты композициямызды ұсынып отырмыз. Ұжымымызда 10 ұл мен 10 қыз билейді. Бір апта бұрын біз халықаралық байқауда бірінші орын иелендік. Бұл байқауға Асыл Мұра және Арай атты екі халық ансамбле қатысып жатыр. Біз ұжымда 24 қатысушымыз. Шығармамыз «Тарту» деп аталады. Меніңше біздің нәтиже жаман емес. Жақсы өнер көрсеттік деп ойлаймын. Енді жеңістен үміттіміз. Өңірде мәдениет саласы жыл өткен сайын дамып келеді. Көкшетаудың жайдан-жай мәдени астана атанбағаны анық. Іс-шарада облыс әкімі Ермек Маржықпаев саланың жетістіктерін жіпке тізіп атап өтті. Осы жылы облыстық көркемөнерпаздар шығармашылық ұжымдары 100-ден астам халықаралық республикалық байқауларға қатысып 54 гран-при жеңіп алды. Биылғы байқау барысында жаңа 83 солист орындаушының және 178 шығармашылық ұжымның есімі анықталды. 600-ден астам халық шебері түрлі жанрда орындалған 3200 жұмысты ұсынды. Облыстық байқаудың жалпы жүлде қоры 14 миллион 400 мың теңге болды. Байқау қорытындысы бойынша бас жүлдені Көкшетау қаласы, Ерементау және Сандықтау аудандары жеңіп алды. Жеңімпаздарға Лада Гранта седан автокөлігінің кілті табысталды. Айсәуле Сезбек, Зарина Жүнісбекова, Дархан Мұжыбаев, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат.